Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда Думан Алтынбекұлы. Жаңа жер кодексінде елеулі өзгерістердің орын алуына байланысты облыс бойынша ақпараттық насихат жұмыстары жүріп жатыр. Әсіресе ауылдағы ағайынға құжаттың жаңа тетіктерін түсіндірген маңызды. Осы ретте аймақ басшылары мен құзырлы мекеме өкілдері жер иелері ауыл шаруашылық мамандарымен кездесіп, жер кодексіне енгізілген өзгерістерді талқылауда. Арнайы құрылған комиссия мүшелері Кербұлақ ауданында жер кодексінің жаңа нормалары аясында семинар кеңес өткізді. Жиында ауыл шаруашылық мақсаттағы жерлерді тиімді пайдалану және ол жерлерге құрылыс саласындағы жаңа енгізілімдер, сондай-ақ салық заңнамасындағы өзгерістер сияқты мәселелер айтылды. Сонымен қатар жиынға қатысқан әр азамат жаңа қабылданған заңға байланысты өз ойларын ортаға салды. Шаруалардың пікірінше, құжат жерді жеңілдікпен сатып алуға мүмкіндік береді және алқаптардың қожайыны болуы қажет. Айта кетейік, өткен жылы Кербұлақ ауданында пайдаланылмай жатқан 18 мың гектар жер мемлекетке қайтарылған болатын. Бүгінгі күні туындап отқан жер мәселесі бойынша сұрақтар бойынша түсіндірме жұмыстар жүргізілуде. Ауыл-ауылдарда 2014-2015 жылдарына салыстырған кезде 2014-2015 жылдарының толық көлемінде 18 мың гектар жуық жер қайтарылды аудандық арнайы жер қорына. Жаңа оқу жылы жаңа жүйемен. Республика бойынша биылдан бастап бірінші сыныпқа баратын балалар 12 жылдық білім беру жүйесімен оқиды. Жалпы бұл пилоттық жоба негізінде еліміз бойынша 30 мектеп таңдап алынған болса, оның екеуі Алматы облысында. Осы орайда бастауыш сынып мұғалімдерін жаңа жүйеге оқытып, кәсіби шеберлікті артыру курстары басталып кетті. Тілші материалын көріңіздер. Бастауыш сынып мұғалімдері жаз бойы оқушылардың орнына отырып, 12 жылдық жаңа жүйенің қыр-сырын меңгермек. Республика бойынша 54 мыңнан аса ұстаз, ал Алматы облысында 1,5 мыңнан астам педагогты оқыту жоспарланған. Арнайы бағдарламалар оқытушылардың тиісті жоғары кәсіби білім, педагогикалық жұмыс тәжірибесін көтеруге бағытталған. Оларға арнайы сертификаты бар тренерлер сабақ береді. Өзіміздің мектептеріндегі мұғалімдердің бәрі де осы бетбұрысқа дайын екенін көрсетіп отыр, және осы бағдарламаны қолдап отыр, тиімді жақтарын анықтап, бағдарлама бізге өте қажет, өйткені балалардың қажеттілігін өтеу керекпіз, жаңа жаңалықтан қалмау керекпіз деп жаңартылған әдіс тәсілдерді меңгеруге өзі бетбұрып тұр. Курс аясында педагогтер оқыту мен оқудың әлемдегі өзекті әдістемелерімен арнайы бағалау жүйесімен танысады. Сонымен қатар пәнаралық ықпалдастық, үздіксіз оқу, қызметтік тәсіл, минимакс ұстанымы, үш тілдік оқыту, психологиялық жайлылық мәселелерін қамтиды. Ұстаздардың айтуынша жаңа жүйе баланың дамуына жақсы әсер етеді. Ең тиімділігі бала өзіне өмірге деген жолын табуға, құштарлығын оятады, өздігімен жұмыс жасауға әрекет жасайды. Жаңағына әрекет қаны жасап қоймайды, сонымен бірге ол жаңағы қолмен ұстап, тәжірибеде жаңағы біліп, түйсініп, жаңағы бір жағынан түйсік қалыптасады баладаш. Енді ала жаздай қала мектептерінде Назарбаев зияткерлік мектебінің педагогикалық шеберлік филиалының тренерлері лек-легімен облыс ұстаздарын оқытып шығады. Курсты аяқтағандар арнайы тестілеуден өтетін болады. Алмат Хамид, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Маусымда мамыр секілді мерекелі ай. Үшінші жексенбісінде өздерінің кәсіби мерекесін ақ халатты абзал жандар да атап өтеді. Алматы облысында 3 мыңнан аса медицина қызметкері бар. Ел алғысына бөленіп жүргендердің бірі терапевт дәрігер Альмира Жылқыбаева. Армандар орындалады. Альмира Жылқыбаева дәрігер болуды бала күнінен армандайтын. Әлесінде қуыршақтарына дәрі егіп, емдом жасаған ұнататын. Сәбилік періште пейілі ақ тілегі қабыл болып, бүгінде ел таныған білгір дәрігерге айналды. Ақ халат кигеніне 16 жыл. Настоящий терапевт должен полностью в душу вложить. Нағыз терапевт науқастың жан қиналысын, тебіренсін өз жанындай қабылдау тиіс. Адамға жанашмаған дәрігер жақсы маман бола алмайды. Мен өз мамандығымды құлай сүйем. Сонысына қарай адамдар маған сенеді. Тіпті дүкенде жүрсем де кезігіп қалған емдеушілерім сырқаттарын айтып, емдомға кеңес сұрап жатады. Әр пациентімді жанұяның мүшесіндей көрем.
Альмира әзірге әулетіндегі жалғыз дәрігер. Бар туған туыс ет жақындары еркелете әулеттің бас дәрігері деп атай. Жөні бар, бас ауырып балтырлары сыздағандары алдымен Альмираны іздейді. Туыс деп қана емес, жақсы маман болғандығы үшін. Санжар Аспендияров атындағы университет түлегі бүгінде Талдықорған емханасының білікті қызметкері. Учаскесінде 3000-нан аса тұрғын бар. Альмираны халық қана емес, қалалық емхана ұжымы да түгел сыйлайды. Жаста болса, инновациялық ізденістерге үйірсек маманның сөзіне алдыңғы буында құлақ асады. Это высококвалифицированный специалист. Ол жоғары санатты дәрігер. Менің еңбек өтілім, іс тәжірибем көп болса да, жаста болса барып Эльмирадан кеңес аламын. Кейбір жағдайларға байланысты ақылдасып та жатамын. Ол нағыз дәрігер, өз ісін жетік біледі. Альмира Жақыбаева жаны жайсаң жан. Кішіге ізетті, үлкенге мейірімді. 90-ға таяған соғыс ардагері Иван Ивановичтің отбасы да жақсы біледі мұны. Дәл осы дәрігердің көмегімен әкеміз жеңістің 71 жылдығына аман жетті дейді. Достойны они своей работы, молодцы. Ол өз міндетін өте жауапкершілікпен атқарады. Егде адамдарда бала сияқты емес пе? Көңілін табу қиын. Әкеміздің жайымен күні-түні хабарласып жатамыз. Қабақ шытпайды, өз әкесіндей қамқорлықпен қарайды. Жанашыр. Учаскелік дәрігердің жұмысы тынымсыз. Емделушілерін аралап жүріп ақ табанынан таусылады. Бірақ Альмира науқастанған адам сауығып кеткенде шаршау шаттыққа ұласып кетеді дейді. Айтуынша, ел алғысы өзіне де өмірлік бойтұмар көрінеді. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нөсіпік, Жетісу телеарнасы. Панфилов ауданындағы Көкталар Асан емдеу сауықтыру шипажайында лагер маусымы ашылды. Жалпы мұнда 3 айда 900 оқушысы демалып қайтады. Қатарында Алматы облысындағы өзге де аудандардан келген жасөспірімдер бар. Бұл шипажайдың ерекшеліктерін тілшіміз Мәдина Берікқызы біліп қайтқан еді. Жазын алғашқы күнінен бастап Көкталар Асан шипажайы өз жұмысын бастады. Алғашқы маусымда Панфилов ауданынан 90 бала келіп отыр. Олар 10 күн бойы тынығатын болады. Осы сәтті көптен күткендердің бірі Арынқожа Нұрғали. Ол мында осымен екінші рет келіп отыр. Айтуынша табиғат аясында өткізген әрбір күн ерекшелікке толы. Мен бұнда көп достар таптым. Маған мында қыз сыны, жігіт сұлтаны, ән байқауы қатты ұнады. Бұл жақта тағы күбендер қойылады, әртүрлі нелер қойылады. Тауға шығып ту тігеміз, бассейн бар, солар маған қатынады. 40 жылдық тарихы бар Көкталар Асан емдеу сауықтыру шипажайында балаларға толықтай жағдай жасалған. Мәселен, жатын бөлме, асхана және спорт алаңымен түрлі демалыс және сауықтыру нысандары бар. Сонымен қатар жасөспірімдерді рухани тәрбиелеуге бағытталған бағдарламалар да қарастырылған. Біз негізінен мынау хронический тонзиллит, кожный заболевание, жүрек ауруы, сонан кейін жалпы желудочно кишечный трактит, жаңағы іш құрылысының аурулары, жалпы барлық ауруларды мына судың кереметтігі соншалықты, сонымен емдейміз. Оның сыртында біздің ерекшелігіміз ешкінің сүтімен емдейміз. Ол ешкінің сүті деген не? Ол әрбір балаға беретін. Ол ананың үстімен бірдей болғандықтан оның беретін иммунитеті өте жоғары. Бұл лагерде балалар тек демалып қана қоймай, сауықтыру курсынан өтеді. Мұндағы шипалы су мен батпағы энуриоз түрлі асқазан ауруларына ем. Сондықтан жыл сайын тынығуға келетін балалар саны артып отыр дейді мамандар. Мадина Берікқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Талдықорғандағы көркемөнер галереясында Хамза Хикмовтың жеке сурет көрмесі ашылды. Суретші ел арасында Алматы облысы және Талдықорған қаласы гербінің автор ретінде танымал. Қылғалам шебері кезекті көрмесін тәуелсіздіктің 25 жылдығын арнады. Хамза Хикмов бұл жолы ел назарына көбіне портрет суреттерін ұсынып отыр. Суретші атақты тұлғалардың бейнесін қағаз бетіне түсіру арқылы оларға құрметін танытады екен. Сонымен қатар залға табиғат көріністері бейнеленген, туындылар көбілінген. Хикмовтың мұндай көрмелері Алматы мен Астана қалаларында бірнеше мәрте өткен. Ал шетелде алғаш болып Германияда ұйымдастырған. Суретші еңбектері қазір Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайында және АҚШ, Австрия, Испания елдеріндегі жеке коллекцияларда сақтаулы. Ал қылғалам шебері қазір Кенесары ханның суретін салумен айналысып жатыр екен. Қазақтың соңғы ханын оқып зерттеп, соның бұрын Абубәкір Смаилов оның суретін салған, а мен кішкене басқалап, содан да қарап, оныкі утверждённый дейді, орысша айтқандай, образы. Содан кішкене қарап, басқа композиция жасап жатырмын, іздеп жатырмын сол.
Маусымның 5-нен 6-сына қараған түні күллі мұсылман қауымы сарыла күтіп, сағына қарсалатын айлардың ең қайырлысы Рамазан айы басталады. Бұл жәннәттің есіктері айқара ашылып, тозақ есіктеріне құлып салынатын, ібіліс атаулы кісенделетін ай. Рамазанда жасалатын құлшылықтардың, яғни 5 парыздың бірі ораза. 6-шы маусымда еліміз бойынша ниеттенген жандар таң намазы кірер сәтке 10 минут қалғанда ауыз бекітеді, ақшам намазы кезінде ауыз ашады. Рамазан айының тағы бір үлкен құлшылығы тарауық. Айдың әрбір күнінде кешкі құптан уақытында жамағат мешітке жиналып тарауық намазын оқиды. Биылғы ораза 29 күнге созылады. 4-ші шілде күні ораза аяқталып, айт мерекесі басталады. Ал 1-ші шілдеден 2-сіне қараған күні мың айдан да қадірлі қадір түні болады. Ораза ұстаған адам ол Райян деген жәннәттің қақпасы бар. Одан тек қана ораза ұстаған адамдар ғана кіреді дейді. Ол Райян деген жәннәт көз көрмеген, құлақ естімеген адамның ақылы түсініп болмайтындай үлкен ұлы нығмет, оны көрген адам кіргісі келеді, бірақ оған тек ораза ұстаған адамдар ғана келеді. Барлық ғибадат құлшылықтардың сауабын Алла Тағала Раббымыз мөлшерін айтқан, оның сауабын айтқан. Ал ораза ол менікі деген Алла Тағала Раббымыз. Бұл пенде мен Алланың арасындағы үлкен сыр, үлкен бір байланыс, бұның сауабы шексіз. Талдықорғанда ұлттық жекпе-жектен ерлер мен әйелдер арасында Қазақстан чемпионаты басталды. Оған еліміздің барлық аймағынан 200-ден аса спортшы қатысып жатыр. Олар 14 түрлі салмақ дәрежесі бойынша шеберлік байқасуда. Бұл жарыс негізінен ұлттық құрамаға іріктеу болып есептеледі. Осы сында үздік өнермен көзге түсіп, бірінші және екінші орынға ие болған саңлақтарға спорт шебері деген атақ беріледі. Сонымен қатар Азия чемпионатында ел намысын қорғайтын болады. Құрлықтық бәсеке Талдықорғанда тамыз айында жалауын көтереді деп жоспарланған, сондықтан жекпе-жек бәсекесі тартысты өтуде. Олар 8 бұрышты алаңда барын салып жатыр. Бұл сайыста нағыз шыңдалған, төзімді, жігері жасымайтын жігіттің жігіті ғана жеңімпаз атана алады дейді мамандар. Бәсеке барысында өркен спорт кешеніне жиналған жанкүйер қауым әр аймақ өкілдерінің өнерін тамашалады. Нокдаундар мен нокауттарды көрді. Буындыру және ауырту әдістерін пайдаланып, мерзімінен бұрын жеңіске жеткен саңлақтардың мықтылығына қол соқты. Бұл жарыс ертең аяқталады. Чемпионатта жеңген спортшылар ары қарай Азия кубогы бар, Азия чемпионаты бар, әлем кубогы, әлем чемпионаты бар. Мына шілде айында оқу-жаттығу жиыны өтеді. Осында жеңген спортшыларды ары қарай дайындаймыз. Өзіңнен баста әлемді гүлдендіруге үлес қос. Жинақ банк акционерлік қоғамы еншілес банкі жасыл марафон акциясын өткізуде. Бұл шараға банктің Алматы облысындағы филиалы да қатысып белсенділік танытты. Онда қатысушылар спорттық жарыстармен ғана шектелген жоқ. Талдықорғандағы есту қабілетінде кемістігі бар балаларға арналған мектеп интернатының ауласын сырлап, көгалдандыру жұмыстарына да атсалысты. Қазақстанда жасыл марафон шарасы осымен 3-ші жыл өткізіліп келеді. Ал Ресейде ұйымдастырылғаны 5 жыл болған. Осы уақыт ішінде аталған бастаманы қолдаушылардың саны 400 мыңнан асты. Жинақ банкінің Алматы облыстық филиалы жасыл марафонға алғаш рет қатысып отыр. Бүгін біз көңілді ерекше бір мереке ұйымдастырдық деген ойдамыз. Біз жұртшылықты спортпен айналысуға, экологиялық жайттарға көңіл бөлуге, отбасылық құндылықтарды насихаттауға шақырамыз. Тұрғындарда банк тек қаржылық мәселелермен ғана айналысады деген ұғым қалыптаспауы тиіс. Біз туған қаламыздың көрікті, таза, жасыл желікке оранғанын қалаймыз, және де соған атсалысамыз. Шараны жасыл марафон атауымыз да содан. Марафонға банк қызметкерлері ғана емес, құлағы нашар еститін, есту қабілетінде кемістігі бар интернаттың оқытушылары да белсене қатысты. Барлығы 100-ден аса адам марафоны шарты бойынша 4 шақырым 200 метр қашықтықты жүгіріп өтті. Отбасы мүшелері түгелдей келгендер де болды. Оған дәл сол мезетте жауған жаңбыр да кедергі бола алған жоқ. Салауатты өмір салты әр адамның ұстанымы болуы керек. Деннің сау болуына қоршаған ортаның әсері де зор. Сондықтан жұртшылық өзінің денсаулығына мән беріп, табиғатты аялауы тиіс. Жасыл марафонның көздегені де осы. Сбербанктің ұжымына үлкен алғысымыз білдіргіміз келеді. Біздің ауламызды көгалдандыруға көмектеседі үнемі. Біздің мектептің ұжымымен жақсы қарым-қатынастамыз. Сбербанкке біз үлкен алғысымызды айтамыз. Ылдида балаларымызға көмек көрсетеді, жан-жақты қолдау көрсетіп отырады. Жинақ банкі акционерлік қоғамының еншілес банкі Қазақстанның қаржы нарығында 8 жылдан бері жұмыс істейді. Еліміз бойынша 16 филиалы мен 90-нан аса бөлімшесі халыққа қызмет көрсетеді. Шара барысында банк қызметкерлері мектеп интернатының ауласындағы спорттық құрылғылар мен
ойын қондырғыларын қайта бояп, қалыпқа келтірді. Ондаған ағаш көшеттері де отырғызылды. Қырлығаш Қайпекова, Жай Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанға Қазақтың спорт және туризм академиясының профессорлары арнайы келді. Олар жетісулық бапкерлердің білім деңгейін өсіру мақсатында дәріс беріп, теория және тәжірибелік, сонымен қатар шеберлік сынып сабақтарын өткізіп жатыр. Шара барысында білікті мамандар жас спортшылармен тіл табысу, құжаттардың толтырылуы сияқты методикалық жұмыстарын жетілдіру тұрғысында баяндама оқыды. Мұндай семинарды Жетісу өңірінің бас қаласында академия өкілдері 5-ші жыл қатарынан өткізіп отыр. Себебі бәрі жаттық тұрушы бізге академияға келе алмайды. Келе алса да оның жұмысымында қалып қалады. Не болмаса ол жерде мысалы үш жұма жату керек. Онда қаражатты бойымен де. Мына жерде қазір келгенде мысалы әр саладағы жаттық тұрушылар өз білімін деңгейін көтереді. Біз мысалы дәріс біздің жаттық тұрушыларға біздің профессорлар дәріс жайында өз білімдерін келтіреді. Сенбілік жаңалықтар реті осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.